нәжіс болған нәрсені жеуге болмағаны секілді. Нәжіс болған итті жеуге бола ма? Болмайды, иә? Итті жеуге болмағаны секілді. Және одан иттен бір терісін пайдалануға болмағаны секілді, ла яджузу ан юмсикаху фил байтихи. Оны үйдің ішінде ұстауға болмайды дейді. Кейбір нәжіс болған малдарды, нәжіс болған заттарды үйдің ішінде ұстауға болмайды. Бәлки далада ұстауға болады, бірақ үйдің ішінде кіргізуге болмайды нәжіс малдарды. Түсінікті? Өте жақсы. Келесі, ва забихатул мажуси. Мажуси болған, отқа табынатын кісінің сойға бауыздаған малы. Ол не? Харам. Отқа табынып той сақтасын, бисмилля деп сойса да, оның малы харам. Ва муртадди, діннен шығып кеткен, ислам дінінен шығып кеткен, мұсылмандықтан бас тартқанның малы, сойған малы харам дейді. Ва сабия лази ла яқилу. Және кішкентай, жетіге толмаған 5-4-3 жастағы сойған сәбидің малы харам. Неге? Өйткені қалай сою керегін, қай жерден сою керегін білмейді. Одан да күмәнданғандығын үшін одан да оны жеуге болмайды деп айтамыз. Вал мухрим фи забхи сайд. Сол секілді ихрамдағы кісі, бір кісі умраға немесе қажылық ихрамға келетін болса, ихрамға кіру деген білеміз ғой. Яғни ихрамға кіру деген сіз күнделікті өмірде халал болған нәрсе, қажылыққа баратын кез ақ киім кигеннен кейін ол харам болады. Не секілді? Тырнақ алу, мұртыңызды қысқарту, басқа да әтір қолдану секілді амалдар не болады сізге? Харам. Сол секілді ихрамдағы кісіге жабайы аңдарды бауыздау харам екен. Мысалға киік, жолда бұрын кезде умраға, қажылыққа жаяу баратын болған. Қарын ашқан кезде жолдан былай айтқан кезде аңшылық қылып, ешкімді аулауға болмайды оларға. Жолдан аңшылық қылып, мысалға қоянды ұстап алып, немесе киікті ұстап алып, ихрамдағы кісі бауыздаса, оның малы харам. Оның малы не? Харам. Ол бірақ жолдан енді бауыздай алады, тек қана 4 түлік малды. Сиыр, қой, ешке деген секілді бауыздап жесе болады. Бірақ ол кісілерге жабайы аңдарды бауыздаса, оның малы не болып болады? Харам болып болады екен. Жақсы ма? Өте жақсы.